Әупірімдеп жүріп, депутаттар көптен күткен жазға демалысқа кетті. 7-ші шақырылымын түйіндеген мәжілісмендер мен сенаторлар жай кетпей, үкіметтің жұмысын сынап мінеп тарқасты. Министрлер кабинеті депутаттық сауалға сырғытпа жауап қататты біренжеулі, тіпті дайындалмай келетін әрі қазақ тіліне шорқақ атқамінерлерді де сөз етті. Жерден алып жерге салса да, министрлердің әкелген құжаттарын бір ауыздан мақұлдап беретін момын депутаттар тау қопарардай іс тындырдық деп мәз. Сонымен парламент не бітірді? Тақырыпты Арай Сүгірбай сабақтайды. Қос палатаның депутаттары және министрлер бүгін мәжіліске жиналды. Жүздескендер мәз, себебі енді ұзақ уақыт бірін-бірі көрмейді. Алда 2 ай демалыс, аз уақыт емес, десе де каникулға ұялмай кетуге болады. Себебі атқарған жұмысымыз көп деп көсілді. Таза үкіметке жолдаған 4 депутаттық сауал жолдадым. Жалпы парламенттік тыңдау бар, үкіметтік сағат бар. Онда есеп жоқ қойын, бізде комитеттің жиналыстары бар. Нәтижелі болды деп айтуға болады. Мен енді қойған мәселеге қатысты бір 60-70%-дай мәселе шешілді. Ал депутат Бақытбек Смағұл елдің көзіне көріп қауды көксемедім. Керісінше аса құпия қызметтерді бір жақты қылдым деп қалды. Шешімін тапқан мәселелер бар, ол шешімін табатын да мәселелер бар. Мысалға, оны жария етпейтін қауіпсіздік мәселесіндегі мәселелер бар. Ол тек қана Фейсбукта жария етіп өзінің рейтинг көтеру мақсатында емес. Министрлер күйіп тұрған проблемаларын депутаттар арқылы шешіп алғысы келді. Мәжіліс спикері Ерлан Қошанов жұмысын түйіндеп тұрып осылай деді. Мұны парламенттің өзге өкілдері де қоштады. Үкіметке көңілдері толмапты. Мен ауыл шаруашылығы министрлігіне байланысты көптеген содан кейін ұлттық экономика министрлігіне байланысты сызатпа жауаптарды естейміз. Мына мәжілістің жиынына дайындалмай келеді, сұрақтарға, сауалдарға, сосын мемлекеттік тілге жауап беруде де шорқақ. Оның сыртында нақты қойылған мәселе төңірегінде жаңағы көп жағдайда жазбаша түрде жауап беруге рұқсат сұрайды. Ондай болса біз бір-бірімізге үкімет міне тұр, парламент міне тұр, бір-бірімізге хат жазып отыра берейік онда. Үкіметті сынайды, мінейді, бірақ осы депутаттардың алдына маңызды құжатта келсе, бір ауыздан қолдайтыны бар. Мәселен, бюджетті жоспарлайтын кезде ұлттық қорға қол салмаңдар деп, қанша тыйғысы келсе де, дауыс беретін кезде құбылып шыға келетіндері көп. Сондай-ақ парламент қоғамда дау туғызған кибербуллинг туралы заң жобасында қабылдады. Онымен Айдос Сары мен Динара Закиев айналысқан еді. Ел арасында үлкен резонанс тудырғаннан кейін Сенат түзету енгізіп, мәжіліс мақұлдады. Қаңтар оқиғасы да парламент қабырғасында көтерілді, бірақ осы мәселенің түйіні шешілмей, тергеу аяқталмай, депутаттардың демалысқа кетіп бара жатқанына кейбіреуі таң. Ең болмаса мына конституцияға енгізілген өзгерістерге байланысты, олар өздері жұмыстарын жалғастыру керек еді. Өйткені мына конституцияға сәйкес көп сан актілерде олар сәйкестендіру керек еді. Ал енді олар қайда асып бара жатқаны белгісіз. Негізі бұл парламенттің қабілетсіздігін көрсетеді. Парламенттің жауапкершіліксіздікті көрсетеді. Және парламенттің саяси реформаларға, экономикалық жағдайына немқұрайлы сондай бір көзқарастармен қарау деп есептеймін. Сондықтан бұл олардың каникулға кетуі, әсіресе мына осы қазіргі таңда өте орынсыз. Біз демалысқа шығып бара жатырмыз деген сөз, біз демалып жатамыз, телефонымызды өшіріп тастаймыз деген сөз емес. Кез келген уақытта хабарлассаңыз, сол мәселемен айналысуға даярмыз. Ресми демалыс деп жарияланса да, жоспар бойынша депутаттар әуелі өңір аралап, ел жұртпен кездеседі. Тек одан кейін алаңсыз демалмақ. Бірақ шетелге саяхаттамаймыз, ел ішіндеміз деп сендірді. Какой отдых, работы на все лето в регионе. Самое лучшее место отдыха – это ауыл, ауылға барамыз. Мен қазір 10 күнімді жоспарладым, 5 күнімді Баян ауылға барып демалайын деп отырмын. Мектептен келе жатқан құрбыларым менен сондай жоспарым бар әзірге. Ары қарай енді депутаттық сауалдарға дайындаламын, оқимын деген кітаптарым бар. Демалуға Алматы облысы, Алматы қаласында санаторлық ем қабылдайтын шипажай бар. Соған біз өзіміз семьямызбен баруды жоспарлап отырмыз. Ну, отпускные, ну, будем тратить на алкоголь, на семейные какие-то расходы, ну, посмотрим, куда потратим. Отпускные демекші депутаттарға берілетін демал сақысы аз емес. Сөздеріне сенсек, бас аяғы 2,5 миллион теңге қолға тиеді. Сондай-ақ іссапардың қаржысы бөлек беріледі. Жалпы 7-ші сессияны түйіндесек, қос палата 127 заң жобасын қарады, 78-ін қабылдады, 66-ына президент қол қойды. Статистика қуаласақ, жақсы көрсеткіш, ендеше жақсылап демалуға да болатын шығар. Арай Сүгірбай, Виктор Джигер, Наурыз Базаров, Али Берелжіні, Сатамекен, бизнес арнасы.